Сиздер Дархандала жобасын көріп отырсыздар. Қалалар мен ауылдар, кәсіпорындар мен мәдени орталықтар, іскер адамдар мен өнерлі жандар. Кең байтақ жерімізді шарлап жүргендегі мақсатымыз, оның ғажайып әрі алуан түрлі сұлулығымен сіздерді таныстыру. 25 жыл бойы еліміздің дамуына үлес қосып келе жатқан ақ көңілде қарапайым жандар тұратын елді мекендерге бастайтын мыңдаған жол бар. Алып жатқан аумағына қарамастан, сіз бен біз үшін әрі маңызды Дархандаламыздың қалаларына бірге саяхаттауға шақырамыз. Солтүстік Қазақстан облысында ауыл шаруашылығымен қатар өнеркәсіпте жақсы дамыған Көкше Техстрой полиэтилен құбырларын өндіру зауыты 5 жыл ішінде 10 мың тонна өнім шығарған. Зауыттың биыл іске қосылған жаңа цехының жұмысымен танысайық. Дархандала, Тайынша қаласында. 10 жыл бұрын екі жас жігіт компания ашып, Қазақстанға Ресейде шығарылатын құбырларды жеткізумен айналыса бастайды. Жеке өндіріс ашуды армандаған олар осы салада 5 жылдай жұмыс істеген соң, жыл сайын сұраныстың артып келе жатқанын байқайды. Құрылыс көлемінің ұлғаюы, сумен жабдықтау бойынша мемлекеттік бағдарламалардың барлығына сапалы тауар қажет еді. 2011 жылы әріптестер импорттан бас тартып, отандық өндіріске ауысады. Өз бизнесіңді құр байқауында жеңімпаз атанып, Ақмола, Солтүстік Қазақстан облыстарымен қатар бүкіл республиканың сұранысын қанағаттандыратын жылу трассаларына арналған құбырларды шығаратын зауыт ашады. Бүгінде зауыттың өндірістік қуаттылығы жылына 1,5 миллиард теңге сомасындағы 3 мың тоннаны құрайды. Бизнесті қолдау бағдарламасы арқылы 2011 жылы бой көтерді. Осы бағдарлама жүйесінде фонд даму қоры арқылы 220 миллион теңге қарыз алып, біз осы завод бой көтерді. Қазіргі таңда осы заводымызда 50-ге жуық жұмыс жасап жатыр. Шығаратын өнімдеріміз полиэтилен құбыр 16 диаметрден 630 диаметрге дейін, және жылу жүйесі құбыры ол да 630 миллиметрге дейін сондай құбыр шығарып жатамыз. Отандық нарықтың бұл сегментінде бәсекеге қабілеттілікті сақтау үшін әріптестер Тайынша деген шағын қалада зауыт салуға шешім қабылдайды. Мұның жалақы қорына тікелей әсері болғандықтан өнімнің өзіндік құнына да ықпал етті. Бүгінде зауытты қала құраушы кәсіпорын қатарына жатқызуға болады. Жаңа желіні іске қосу барысында компания басшылығы арнайы мамандарды шақырып, жұмыскерлерге жаңа технологияларды үйретеді. Осы 2016 жылдың басынан бастап біз осы жылу құбырына арналған құбырларды өндірісін жобасын қолға алдық. Стальная труба полиэтилен құбырына келіп, ортасына пена құйылады. Ол теплоизоляция дейді, жаңағы жылу жүйесін сақтау үшін. И көп жыл және жұмыс жасау үшін арналған. Бұл мемлекеттік қолдаудың арқасында ашылған бір ғана компания. Небәрі 11482 адам тұратын Тайынша қаласында осындай тағы қандай кәсіпорындар бар екенін білмекке қала әкімін сөзге тарттық. Бізде 600-ден астам кәсіпкерлер бар. Олар жаңағы мемлекеттік бағдарламалар арқылы көмек алады. Олардың бірі бизнестің жолдық картасы 20-20 бағдарламасы аясында биылғы жылы 4 кәсіпкер өз бизнесін ары қарай дамытуға 75 миллион теңге мөлшерінде несие алынды. Одан да басқа мемлекеттік бағдарлама жұмыспен қамту 20-20 бағдарламасы аясында биыл тағы да жағы жеке шаруашылығын дамыту, өз бизнесіне техника алу жөнінде тағы да кәсіпкерлер несие алды. 19 миллион 500 мың теңге несие алды. Тайыншада 1966 жылы ашылған сүт зауыты бар. Ол жылдары екі түрлі өнім, құрғақ майсыздандырылған сүт пен май өндіретін. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін зауыт жұмысы тоқтап қалған. 2002 жылы қайта іске қосылғаннан бері тоқтаусыз жұмыс істеп тұр. Қазіргі күні зауыт құрғақ сүтпен қатар май, ірімшіктің бірнеше түрімен сүзбе, пастерленген сүт өндіреді. Бізде сүт осында Манайда районда тұрғанда ауылдар бар, 32 ауылды соны жинаймыз. Содан кейін бір екі крестьянский хозяйство бар, үлкен бір үлкен туы бар, қазір бір күнде
2-3 тонна түсіп жеткізеді бізге. Біз оларды қарап өзіміз барып жинап аламыз екен. Заводтан дайын, ану ауылда сахозанда. Кәсіпорында 50 адам жұмыс істейді. Шикізатты тиеп тасумен қосымша 20 адам айналысады. Зауыт тәулігіне 60 тоннаға дейін сүт өңдей алады. Бұған қоса зауыт басшылығы өнімдер желісін кеңейту мақсатында мемлекеттік бағдарламаларға қатысқан. Бірінші рет сол 14 жыл ішінде біз даму арқылы малый города дейтін кредит алғанбыз 50 миллион. Сол 50 миллион осы зауыттың ішінде фасовать дейтін аппаратура алдық. Сосын бізде дайын продукт сақтайтын холодильниктер болған жоқ. Екі холодильник, 100 тоннадан екі холодильник творога и майға салдық. Содан кейін қазы бір-екі аппарат алдық, сүт шығаратын, қаймақ шығаратын, сосын айран шығаратын сондай. Ол қазы жасаватымыз, алар жаса, неде, ноябрьде уже түкендігі шығарамыз ол продукты. Шығаратын өнімдердің ішіндегі негізгісі құрғақ майсыздандырылған сүт болып табылады. Өндіріс көп энергия шығындайды. Директордың айтуы бойынша сүт өңдейтін кәсіпорындардың кейбірінің мемлекеттік субсидияларға қолы жетпейді. Жазғыны сүт көп, қыстығыны аз. Сол мен ойымша оны жазғыны жинап, май құрғақ сүт қойып, запаста қою керек, қыстығыны сату керек. Олар біз өзіміз шетінмеліктен уже онша зависеть етпейміз, ойлаймын. Биылғы оқу жылын Тайынша қаласындағы қазақ тілінде оқытатын орта мектеп оқушыларын жаңа ғимаратта қарсы алды. Мектеп Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы бойынша салынған. Бұл оқиғаны шағын қаланың бүкіл халқы асыға күткен еді. Осындағы жалғыз қазақ мектебі бұрынғы ғимараттағы кабинеттер жетпегендіктен үш ауысыммен оқитын. Қазақ орта мектебі 1994 жылы ыңғайластырылған мекемеде ашылған болатын. Сол жерде 21 жыл оқуымызды, оқу үрдісі жүргізілді. Ең алғаш ашылған кезде 54 баламен ашқан болатынбыз. Бүгінгі таңда осы мектепте 415 бала 11-ші класстарда және мектеп алды даярлық сыныбында 24-9 бала оқып білім алып жатыр. Ғимараттың құрылысына шамамен 950 миллион теңге бөлінген. Жаңа мектепте балалардың жан-жақты білім алуы үшін қажетті жабдықтармен жарақталған барлық пәндердің арнайы кабинеттері бар. Оқу әдебиетімен де толық қамтылған. Футбол және баскетбол алаңдары да барлық стандарттарға сай салынған. Екі оқушымыз үздік аттестатқа ие болды. Биылғы жылы 8 оқушы грантқа түсті. Яғни бұл да біздің оқушыларымыздың жетістігі деп ойлаймыз. Балалармен қоныс тойын тойласқан соң Тайынша қаласының егде жастағы тұрғындарымен таныспаққа биыл 10 жылдығын тойлап отырған қарттар мен ерекше қажеттіліктері бар адамдарға арналған Надежда интернат үйіне бардық. Көптеген сүйкімді бақшалық мүсіндер қойылған таза ауласы, бірнеше көкөніс түрлері егілген жиектері, үлкен жылыжайы да бар екен. Осының бәрін интернат тұрғындары өздері отырғызып күтіп баптайды. Аумағын аралап жүріп, үлкен субырқақ мен қарттар баяу қыдырып жүрген саябақты, мерекелер тойланатын киіз үйді көрдік. Тұрғындардың денсаулығын 5 дәрігер, невропатолог, психиатр, терапевт, көз дәрігері мен тіс дәрігері бақылайды. Мұнда 52-ден 96-ға дейінгі жас аралығындағы 118 адам тұрады. Әркім көңілі қалағанымен айналысады. Бізде еңбек терапиясы кабинеті бар, онда сурет салумен айналысады. Денсаулықтарын жақсартып, дене бітімін қалпында ұстауға көмектесетін жаттығу залы бар. Апта сайын мәдени қызметкер мен кітапханашы түрлі іс-шаралар өткізеді. Әр жұма күні міндетті түрде музыкалық сүйемелдеу және ән биі, түрлі ойындары, спорттық шаралары бар, қандайда бір іс-шара өткізіледі. Интернат үйде әр мерекенің гүліне айнала білген керемет ансамбль бар екен. Церебральды сал ауруы диагнозына қарамастан, тамаша картиналар салатын суретшіні кездестірдік. Қарттармен әңгімелескенде, олар бұл жердің тағы бір отбасына айналғанын айтты. Ал бізді тағы да дарқан даламыздың жолдары күтіп жатыр. Келесі аптада жүздескенше.